Қайырлы күн, құрметті достар! Сіздермен бүгін 4-ші сыныптың 6-шы сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы көп таңбалы сандармен арифметикалық амалдар орындау. Бірінші есеп, есептеудің қалай орындалатынын түсіндір. Азайту мен қосуды орындағанда разрядтары бойынша бірліктің астына бірлікті, ондықтың астына ондықты, жүздіктің астына жүздікті және де мыңдық, он мыңдық, жүз мыңдық сияқты қылып бір-бірінің астына қойып, бағанды түрде орындаған кезде өте тиімді болады. Мысалға, 14 мыңнан 14 мыңды азайтқанда екеуі бірдей сәне, бірдей санды бір-бірінен азайтқанда 0 деген сан шығады. Келесі, 92 мыңнан 8 мыңды азайтайық. Бұл жерде де разрядтары бойынша орналастырып жастық. Енді 0-дерден бір-бірін азайтқанда 0 болады. 2-ден 8-ді азайта алмаймыз. Бір қарыз сұраймыз 9-дан. Сонда 12 болады. 12-ден 8-ді азайтқанда 4 болады. Және 9-да 8 қалды. Ол 8-ді түсіреміз, сонда 84 мың қалады. Келесі есепте 253 457-ден 400-ді, одан кейін 50-ді, одан кейін 7-ні азайту керек. Байқап қарасаңыздар, разрядтары бойынша жаздым. 253 457-де 7 деген бірлік бар. Одан 7-ні азайтып тастасақ 0 болады. Одан кейін 5 деген ондық бар. Мұнда да 5 деген ондық бар. Екеуін бір-бірінен азайтқанда 0 болады. Және де 4 деген жүздік бар, 4 деген жүздік бар. Екеуін бір-бірінен азайтқанда 0 болады. Және қалған жоғарыдағы 253-ті түсіріп жазғанда 253 мың деген жауап шығады. Келесі 405 мыңға 80 мыңды, оған 700-ді қосқанда 485 700 шығады. Келесі есепте 789 мыңнан 80 мыңды, одан 9 мыңды азайтқанда 700 мың қалады. Келесі 100 мыңға 20 мыңды, оған 800-ді, оған 30-ды қосқанда 120 830 шығады. Келесі 48 мыңға 5 мыңды қосқанда 53 мың болады. 79 мыңға 6 мыңды қосқанда 85 мың болады. 34 мыңға 9 мыңды қосқанда 43 мың болады. 12 мыңға 8 мыңды қосқанда 20 мың болады. 53 мыңнан 5 мыңды азайтқанда 48 мың болады. 31 мыңнан 7 мыңды азайтқанда 24 мың болады. Келесі екінші есеп, есептеудің қалай орындалғанын түсіндір, тексер. Бірінші есепте 76100-ден 400-ді азайту керек. Екеуінде де 2 0-ден бар. Олай болса, 76100-ді 761 жүздік деп аламыз. 400-ді 4 жүздік деп аламыз. Енді 761-ден 4-ті азайтқанда 757 жүздік шығады. Ал оны санға айналдырғанда 75700 болады. Енді шыққан жауабы бойынша тексерейік. Шыққан жауап 75700. Оған азайтқан 400 деген санды қосу керек. Бұл жерде де жүздікке айналдырамыз. 757 жүздік, оған қосамыз 4 жүздікті. Екеуін қосқанда 761 жүздік болады. Ал бұл дегеніміз 76100 деген санды білдіреді. Келесі есепте 29 мыңға 40 мыңды қосу керек. Бұл жерде бір айырмашылық бар. 29 мыңда 3 0, ал 40 мыңда 4 0 болып тұр. Біз бірақ оның 3 0-ін аламыз. Сол себепті 29 мыңдық деп аламыз, 4 мыңдық емес, 40 мыңдық қылып аламыз. Сонда екеуін қосқанда 69 мыңдық болады. Енді оны тексеретін болсақ, бастапқы 29 мың деген жауап шығады. Келесі есептерді де дәл осындай жолмен шығарамыз. Олай болса, үшінші есептің жауабы 59800 болады. Оны тексергенде бастапқы 60700 шығады. Келесі 4-ші есепте 47 мың деген жауап шығады. Оны тексергенде бастапқы 76 мың деген жауап шығады. Келесі есептің жауабы 70900 болады. Оны тексергенде бастапқы 71400 деген жауап шығады. Келесі есептің жауабы 40100 болады. Оны тексергенде бастапқы 39700 деген жауап шығады. Келесі үшінші есеп тапсырманы орында. Ғалымдар бірнеше жыл бұрын Қазақстан халқының 15 жастан асқан тұрғындарының компьютерді меңгеру деңгейін анықтады. Сол уақытта барлығы қанша адам мәтінді
редакциялауды, электронды поштаны қолдануды меңгергенін есепте, кестеден тағы қандай ақпараттарды алуыңа болады. Мәтінді теру және редакциялауды меңгерген адамдардың жалпы саны 4,126,991. Бұл ерлер мен әйелдердің санын қосқандағы жалпы адамның саны. Ал электрондық пошта мен ғаламторда жұмыс істеуді меңгерген адамдардың жалпы саны 2,493,122 адам. Бұл да ерлер мен әйелдердің санын қосқандағы жалпы адамдардың саны. Енді бізге осы екеуінің жалпы саны қанша соны сұрап тұр. Ол үшін әрине екеуін қосу керек. Мәтінді редакциялауды білетін жалпы адамның саны 4,126,991. Оған қосамыз электронды поштаны қолдануды білетін адамдардың санын. Сонда 2,493,122. Сонда жалпы 6,620,113 адам болады. Бұл барлығы. Жауабы барлығы 6,620,113 адам. Келесі төртінші есеп, есептеудің тиімді тәсілін түсіндір. Есепте 450,035-тен 999-ды азайтқанда 449,036 шығады. Бірақ бұл есептің жолы кішкене қиындау болуы мүмкін. Енді оңай жолына өтейік. Бірінші, 450,035-тен 1000-ді азайтып алайық. Сонда 449,035 болады. Сосын оған 1 деген санды қоса саламыз. Сонда 449,036 болады. Неге мен 1000-ді азайтып 1-ді қостым? Себебі 1000-нан 1-ді азайтсақ 999 болады. Сол үшін осындай оңай жолмен шығарсақ болады екен. Енді есептерді орындайық. 567,000-нан 999-ды азайту керек. Бірақ бірінші мен 567,000-нан 1000-ді азайтып аламын. Сонда 566,000 болады. Одан кейін 1-ді қоса саламын. Сонда 566,001 болады. Келесі 765,000-нан 1999-ды азайту керек. 1999-ға 1-ді қосқанда 2000 болады. Сол себепті 765,000-нан бірінші 2000-ді азайтып аламын. Сонда 763,000 болады. Одан кейін 1-ді қоса саламын. Сонда 763,001 болады. Келесі 467,000-нан 60,999-ды азайту керек. 60,999-ға 1-ді қоссақ 61,000 болады. Олай болса бірінші 467,000-нан 61,000-ді азайтып алайық. Сонда 406,000 болады. Оған сосын 1-ді қосамын. Сонда 406,001 болады. Келесі 5-ші есеп, есепте досыңа тексеруге бер, қосуды қалай тексеруге болады, азайтуды қалай тексеруге болады. Бірінші есепте 286,000-нан 80,000-ді, одан 6,000-ды азайту керек. 286,000-да бірлік мыңдық бар, ол 6,000. Және мына жақта 6,000-ды азайту керек. Екеуін бір-бірінен азайтқанда, мына жерде 280,000 қалады. Себебі 6,000 кетіп қалды. Одан кейін мына жерде 80,000 бар. Және одан 80,000-ды азайту керек. Оны бір-бірінен азайтқанда мына жерде 0-ге айналады. Сонда 200,000 қалады. Келесі 905,000-ға 70,000-ды, оған 700-ді қосайық. 70,000 деген 10,000-дық, олай болса осы жерде тұрады. 70,000. 700 бұл 100-дік, яғни осы жерде тұрады. Олай болса ойша қосайық. 975,700 болады. Ал келесі есепте 100,000-ға 70,000-ды қосқанда 170,000 болады. Оған 200-ді қосқанда 170,200 болады. Оған 40-ды қосқанда
170 240 болады. $92 миллионға 80 мыңды қосқанда 92 миллион 80 мың болады. $82 миллионнан 60 миллионды азайтқанда 22 миллион болады. $56 миллионнан 9 миллионды азайтқанда 47 миллион болады. Қосуды азайту арқылы, азайтуды қосу арқылы тексереді. Келесі 6-шы есеп, Нұрсұлтан және Алматы қалаларында әр 10 жыл сайын халық саны қаншалықты өскенін калькулятордың көмегімен есепте өзің тұратын жердегі немесе жақын орналасқан қаладағы халық санын анықта. Бірінші Нұрсұлтан қаласын анықтайық. Бұл енді қазір Астана қаласы е. «1999 жылға қарағанда 2009 жылда қаншалықты өскенін анықтау үшін 613 006-дан 328 341-ді азайту керек». Сонда 284 665 адам көбейген екен. Енді 2019 бен 2009 жылды салыстырайық. Олай болса, 1 078 384-тен азайтамыз 613 006-ны. Сонда 465 378 адамға көбейген. Енді Алматы қаласын анықтайық. 2009 жылғы халық саны мен 1999 жылғы халық санын азайту керек. Сонда 1 365 632-тен 1 130 621-ді азайтамыз. Сонда 236 011 адамға көбейген екен. Енді 2019 жылғы халық санынан 2009 жылғы халық санын азайтамыз. Сонда 1 854 656-дан 1 365 632-ні азайтамыз. Сонда 489 024 адамға көбейген екен. Келесі 7-ші есеп, 8 таңбалы сан жаз, қандай цифрлар қолдандың, ол цифрлардан ең үлкен және ең кіші 8 таңбалы сандар құрастыр. Мысалға 36 миллион 529 481 деген санды алайық. Міне, 8 таңбалы сан е. Сонда 3, 6, 5, 2, 9, 4, 8 және 1 деген осындай 8 түрлі цифрды қолдандым. Енді осылардан ең үлкен және ең кіші 8 таңбалы санды құрастырайық. Осы цифрлар арқылы құралған ең үлкен 8 таңбалы сан 98 654 321, ал ең кіші 8 таңбалы сан 12 345 689. Келесі 8-ші есеп, әріптермен қандай цифрлардың белгіленгенін анықта. Бағанды түрде қосқанда г-ге г-ні қосып г шыққанын байқадық, е? Сонда қандай цифрларды бір-біріне қосқанда сол цифрдің өзі шығады? Әрине, 0-ге 0-ді қосқанда ғана 0-дің өзі шығады. Олай болса,
2-нің орнына 0-ді қоямыз. Енді мына жерде аға аны қосқанда г шығып тұр, я? Сонда соңы 0-мен бітетін сан шығуы керек. Әрине, 5-ге 5-ті қосқанда 10 шығады, соңы 0-мен бітіп тұр. Олай болса, f-ның орнында 1 тұрады да, g-ның орнында 0 тұрады. А деген әріптің орнында 5 деген цифр тұруы керек. F-ның орнында 1, g-ның орнында 0 тұр, де. Сонда f-ның орнына мына жерде 1-ді қоямыз. 1-ге 1-ді қосқанда 2 болады. Олай болса, v 1-ге тең, ал b 2-ге тең болады. Енді b-ға b-ны қосқанда d шығады. B бізде 2 болып тұр, 2-ге 2-ні қосқанда d шығып тұр, сонда d 4-ке тең болады. Олай болса, бізде қандай цифрлар пайда болды және қандай сандарды қосып жатырмыз. A-ның орнында 5 тұрды. Ал b-ның орнында 2 тұрды. F-ның орнында 1, g-ның орнында 0. 5210-ға 5210-ды қосамыз. Сонда 10420 деген сан шықты. Келесі 9-шы есеп, қандай есептеулерді ауызша, қандай есептеулерді жазбаша орындауға болатынын анықта. Өрнектердің мәнін тап, калькулятордың көмегімен есептеуіңді тексер. Бірінші амал. 702565-тен 702000-ді азайтқанда 565 қалады. Оны 5-ге бөлеміз. Және 3-ке көбейту керек. 5-ке бөлген кезде бұл екінші амал. 113 болады. Оны 3-ке көбейтеміз. Сонда бұл үшінші амал. 339 болады. Келесі екінші есепте 135496-дан 135000-ді азайтқанда 496 қалады. Оны 8-ге бөлеміз. Бұл екінші амал. Одан кейін оны 4-ке көбейту керек. Бұл үшінші амал. Енді 496-ны 8-ге бөлген кезде 62 болады. Және оны 4-ке көбейткен кезде 248 болады. Келесі 960502-ден 60000-ді азайтқанда 900502 қалады. Екінші амалда көбейту, үшінші амалда көбейту, төртінші амалда азайту. Олай болса, азайтамыз 0 көбейту 251 көбейту 2. 0-ге 251-ді, оған 2-ні көбейткенде 0-дің өзі шығады. Сонда 900502-нің өзі қалады. Келесі 235000-ға 745-ті қосамыз, сонда 235745 болады. Ал екінші жақшаға қарайтын болсақ, қандай сан шықса да біз оны 0-ге көбейтіп жатырмыз. 0-ге қандай санды көбейтсек те 0-дің өзі шығады. Олай болса, азайту 0 болады. Ал бұл тең болады 235745-ге. Міне, құрметті достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақтарды көру үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.